қарағанды қаласының жұртын тұрғын үйлердің маңайында жайылатын жылқылар әбден мезі қылған халық үйір үйірмен жүретін аттардан әсіресе балалар зардап шегеді ме деп алаңдайды жылқылар жайылып жүрген бұл ауыл емес қарағандының шетіндегі октябрь ауданы тұрғындар келеңсіз жағдайдың бір жармайдан айдан бері қайталанып келе жатқанын айта тауланы ластап көшедегі гүлдерді таптағаннан бұрын есік алдында ойнап жүрген бүлдіршіндерді тістеп теуіп жібереді ме деп қорқады жұрт өйткені көше кезген төрт түлік қожайынның қарауынсыз жүреді екен шыдамы шегіне жеткен тұрғындар аттардың емін еркін жүргенін бейне камераға түсіріп әлеуметтік желіге салып жіберген енді наразы халық полиция бөліміне шағымдануға бел буып отыр знаю но тут много частных олар барлық жерде жүреді балалар оларға тамақ береді ал сол кезде егер тістеп алса кім жауап береді? Кімнің жылқылары екені белгісіз жалғыз өздері жүреді есік алдында көліктер тұрады ең бастысы балалар жүреді ғой оларды қуамыз бірақ ертеңгі күні қайта келеді бірақ полиция бөліміндегілер қараусыз жүрген аттардың қожайынын тек айыппұл төлеуге міндеттей аламыз дейді оның өзінде әуелі төрт түліктің иесіне алғашқы ескерту жасалады екен ал жылқыларға арналған айыппұл тұрағы қарағанды облысында жоқ мейрамгүл салқынбаева жасұлан мақұлбеков дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы